Петропавлдағы жас өркен ықшам ауданы Горький 8 мекен жайындағы 17 қабатты тұрғын үйден ыстық су мен суық суды өшіріп тастаған. Екі күн сусыз отырған тұрғындар өз наразылықтарын білдіріп әкімдікке жүгінді. Одан бөлек тұрғындардың айтуынша жаңбыр кезінде үйдің төбесінен аққан су бірінші қабатқа дейін жетеді екен. Жас өркен ықшам ауданындағы Горький 8 мекен жайындағы тұрғындардың айтуынша көп қабатты тұрғын үйдің мәселесі көп. Жаңбырда төбесінен су сорғалап, пәтерлерге су кіреді. Одан бөлек көрші орналасқан көп қабатты тұрғын үйдегі құрылыстың салдарынан 8 пәтердің терезесі шағылған. Бірге дейін бізде үйдің төбесі тесіліп, су ақты. Осы жуыр арада бір екі жұма бұрын ғана жаңбырлар болды. Сол жаңбыр осы үйге тексеріс болды. Оның төбесін олар бұксілер дұрыстады енді шыны керек. Бірақ әлде де мынау шовпен бізде проблема не толықтай емес. Не было емес, бізге түсініксіз да, ол қысы қалай істеп атқан оның барлығын. Біздің қаншама ремонтымыз бүлініп жатыр, біз ол ремонттар жайлы ешкімге қарсы иск беріп атқан жоқ біз, төліп бер деп жатқан жоқ біз. Бізге просто надо, чтобы біздің үйді аман есен адам сияқты әдемлеп тұрды істеп бізге тапсырды. Содан кейін біз өзіміздің асидің барлық шоттарын ашып, барлық коммуналканы өзімізге алуға өзіміз мүдделіміз негізі шынымен. Бірақ біз мүдделі емес, біз осы дым істелінбеген нәрсе, шыны керек, айтқан кезде, төрт стенесі бар үйге ғана кіріп, сол жерде мәз боп қана отыру біздің қуанышымыз емес. Біздің қуанышымыз барлықта 100% істелінген дворда өмір сүру. Горький 8 мекен жайының тұрғыны Гүлмира Касиянованың сөзінше ол бұл көп пәтерлі үйге 8 ай бұрын көшіп келген. Процессе заселения выясняем, что... Жаңа баспанамызды алғанда үйәлі толығымен аяқталмағанын білдік. Лифт тексерістен өтпеген, екі аптадай уақыт жарықсыз отырған күндерімізде болды. Ыстық суды өшіріп тастайтын. Енді міне екінші күн мүлдем сусыз отырмыз. 17 қабатты үй. Бұл үйде зейнеткерлер, мүгедектер, кішкентай балалар мен отбасылар тұрады. Оларға қиын. Қалада тұрып осындай жағдайға жеткеніміз өкінішті. Жауапты мердігер компанияның сөзінше единство жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бұл үйдің құрылысына ғана жауапты болған. Бүгінде үйді келісім шарт бойынша толығымен аяқтап тапсырған. Бұл үй қолданысқа берілді. Біз единство жауапкершілігі шектеулі серіктестігі осы үйдің құрылысына жауап берген болатынбыз. Ал инженерлік желі және ішкі әрлеу жұмыстарын басқа фирма атқарды. Үйдің құрылысы бойынша жасалған келісім шарттың негізінде біз барлық жұмыстарды аяқтадық. Петропавл қаласының әкімі Серік Мұхамедиев бұл мәселеге ғанық. По Горького 8 сразу скажу, по воде. Горький көшесі 8 мекен жайындағы үйге келер болсақ, тұрғындар қызылжар сумен келісім шартқа отырмаған, бірақ жарты жылдың көлемінде суды қолданып келген. Сондықтан қызылжар су кәсіпорны суды өшіруге мәжбір болған, бірақ біз қазір тұрғындармен сөйлестік, олар қызылжар сумен келісім шартқа қол қоятын болады. Горький көшесі 8 мекен жайындағы көп қабатты тұрғын үйде 202 пәтер бар. Мыңнан астам адам тұрады. Дариға Қуаныш, Дамир Ескендіров, жаңалықтар қызметі.